Рахмет көппен. Біз жалғастырамыз, және бізде ортада Сержан, және Сержанға Алина есімді үміткер келді. Және Алинаға мен сұрақ қойған болатынмын. Сүйіп қосылдым дедіңіз, бірақ нақты мәселені айтпадыңыз. Мәселе кімнің тарапынан туындады? Не себеп болды ажырасуыңызға? Мәселе ешқашан бір ғана жақтан болмайды ешқашан. Екеуміз де жас болдық. Мен бірге жасты болды. Екі жақтан да кінә емес ол сондай мәселе. Демек, ортақ шешімсіздер. Ортақ шешім, иә. Бір-бірлеріңізге кетерде былай ешқандай реніш, ештеңке жоқ. Ешқандай ренішсіз. Енді мен бір сұрағым былай да, негізінде қыз бар ғой енді, әкесі араласа ма, қызбен келіп тұра ма, көріп тұра ма деген сияқты. Жоқ, сол басында мен кеткен кезде, екеуміз екі жақ айырылысқан кезде шешіп алғанбыз. Ол кезде туылмаған болатын қызым. Мен өзім қараймын, өзім бағамын, өзім асыраймын деп, өз мойныма алып кеткенмін. Көрмеген. Түсінікті. Ал бұрынғы күйеуіңіз алимент төлей ме? Жоқ, төлемейді. Демек, ешқандай қарым-қатынас жоқ? Ешқандай қарым-қатынас жоқ, қатысы жоқ. Түсінікті. Қатысушылар, Бауыржан Ержігіт. Аматысам бір екі. Мен ба? Жоқ, Бауыржан Зорбай. Сөйле ғой, Бауыр. Очердің. Алина, қош келдің. Қадамыңа үліп өтсін. Руыңыз кім? Дулат дедіңіз ба? Енді бұлай, сіз соңғы жақтарында Сержанның барлық талаптарын соңғы кезде байқадым, білдім дейсіз, енді кез келген жауапқа дайын болып келдіңіз ғой өзіңіз. Қандай жауапты естім деп ойлайсыз, өзің ойыңыз енді, ойыңыз болады ба? Мен бағымды сынап келген соң Сержан... Иә, танысу алаңы танысып көріңіз енді сәттілік. Ержігіт? Алина, қош келдіңіз. Енді жаңа сөзіңізді айтып отырсыз ғой, ешқандай ренішсіз, екеуміз екі жаққа кеттік дедіңіз, иә? Иә. Енді екі ғашық болып бір-біріне деген ұнату сезіммен бас қосқаннан кейін ондай екі жаққа жайдан жай кете салғанға мен қатты сенбей тұрмын да. Бір себеп болу керек сияқты ол жерде. Нақты ашып айтсаңыз. Ондай өмірде сенуге болады екен, сенуге тұрарлық жағдай екен, ондай түсініспеушілік. Жай ғана жас болдық, кішкентай болдық. Екінші сұрақ онда. Екінші сұрақ. Қайтадан қосылуға әрекет жасадыңыздар ма? Жоқ. Амира? Біраз уақыт болды, отырмын, жинал қалып негізі. Сұрағың пайда болды ма? Иә. Қоя ғой. Негізі енді жастай деген кейін, бала махаббат деп санайсыз ба бұны? Асығыстық болды деп отырсыз, бала махаббат болғаны кейін қосылдыңыздар ма? Өйткені бала махаббат деген қалай болады, бір-бірін ұнатып қалады ғой. Иә, ұнатып қалады ғой. Одан кейін ол бала махаббат болғаны кейін менің ойымша ол уақыт келе сөніп қалады да. Сосын адамдар түсінеді бәрін. Ал сен бала махаббатпен үйлендің бе? Мен оны айта кеттім ғой. Біз мен жас болдым, небір 19 жаста болдым. Яғни толықтай түсінесің? Мен толықтай түсінемін. Жағдайын, иә, Алинаның жағдайын. Олай болса, шымылдықты ашуға қалай қараймыз? Ашамыз. Сержанның күлкісіне қарағанда ұнаған сияқты Алина. Жоқ, өте әдемі қыз. Өте әдемі қыз. Иә, әдемі қыз. Демек, ұнады. Сұрақ? Алмира? Қош келдіңіз, Алина. Рахмет. Жаңа Сержан айтып отыр ғой, ерекше ат екен деп. Мен айтып отырмын, Алина дегенге, Алмира дегенге ұқсайды екен. Онда менікі де ерекше ғой деп. Рахмет енді. Сенікі де ерекше. Менікі ол сама-сабой ерекше ғой деп қояды. Жарайды. Жақсы, Жамбыл облысынан дедіңіз, нақты қай жеріненіз? Тұрар Рысқұлов ауданы. Жоқ, аудан нақты... Луговой. Луговой. Луговойдансыз ба? Жалпы, енді ажырасуыңызға келе берді қой сұрақтың бәрі. Жалпы, қанша жыл болды дедіңіз ажырасқаныңызға? 4 жыл. Одан кейін қарым-қатынас құрған адам болған ма? Ешқандай қарым-қатынас болған жоқ. Жалпы, қызғаншақсыз ба? Ал? Қызғаншақсыз ба?
Ол барлық кезде болу керек сияқты, только, ой, кешіңіздер, орнымен, өз орнымен қызғану, ол дұрыс деп сонай, өзімнің ой. А болашақта Сержан жаңа айтып жатты ғой, қанша баласы болса да, немесе жаңа балан үйдегілерге тастап, ата-анаңызға тастап, тұрмыс құруға дайынсыз ба? Немесе қызыңызды бірге алып кетесіз ба? Ол болашақтағы сұрақ. Жауап жоқ әлі. Я, Гүлшат. Гүлшат. Алина, қош келдіңіз. Негізі қырсық бір айналдырса шыр айналдырады дейді. Шынымен де Сержан талабын айтқан сайын өзінің тағдырлас жандар келіп жатыр Сержанға үміткер болып. Мен Сержанға сұрақ қояйын деген едім. Енді қызды көріп отсың, сұлу қыз. Өткен өмірі енді өзіңмен тағдырлас болса да, соған көз жұмып қарап, қабылдай аласың ба талабыңды өзгертіп, немесе болашақта осындай қызға ғашық болып қалуыңа кім кепілді, сол талапты өзгерте аласың ба? Соны сұрайын деген едім. Мен былай жауап берейін, е? Негізінде енді қатысы шоып кейінген, әр адамның өзінің талабы бар. Дұрыс ба? Талап болады. Талапты мен өзгерттім, өзгерткен кезінде оған. Бірақ бұлай айта кететінім бар да, негізінде ше. Оны дұрыс түсіндің бір енді. Қараңыз шынды, Аша қан. Қарасам, қарамашы. Мен ойлаймша, Алина енді әдемі, бірақ мен осын айта кеткім келетті. Қатысушылар мен түсінетті ойлаймша. Мысалға да, егер ұшқын пайда болып қаса, оған енді ешқандай талап қарсы келе алмайды ол, дұрыс ба? Е? Осы әңгімеге қарағанда, Алина Сержанның көңілінен шыққан сияқты көре жатармыз енді. Енді бір сұрақ қойсам, негізінде бір... Сержанда шынымен жиналып қатты. Енді біраз болып отырмағым. Кеше бетпейді сипалып көткен мені солын. Бүгін жоғыстылып көттім ау, өрден көп көтті ау. Керімен. Енді бұлай бір болады ғой, өзіңізге бір ұнамайтын қасиеттерінің бірі. Ер адамда. Тұрақшылдық дегенге қарама қарсы қандай сөз бар? Тұрақсыздық. А ұнайтын бір? Қандай қасиетті жоғары бағалайсыз? Тұрақшылдық. Ау, тұрақтылық. Тұрақтылық пен тұрақсыздық, е? Е. Мәте оңай. Ақтота. Қош келдіңіз. Мен жасым 22-де. Сіздің де жасыңыз 22-де. Бірақ екеуіміздің тағдырымыз мүлдем бөлек. Мен сұрайын дегенім, неге ерте жастан бала тууға бел будыңыз? Не үшін? Маңдайымызға жазылған сол бар. Не себеп болды сізге ерте жастан бала тууға? Түйуге-түйуге. Алланың бергені сол болды. Қанша жасыңызда сонда? Ау. Қанша жасыңызда сонда? 18-де. Бауыржан? Енді қош келіпсіз. Енді кім Сержан да шығын туралы айтып қалып. Енді қарап көр, Сержан. Түр әдемі фигурасы атқыз кеп тұрды, жалпы негіз. Не, йо, деп, нормалды ғой, нормалды нәрсе. Сізге сұрақ қойымге отқанды, жаңа қызым бар деңіз, қызыңыз бірақ фамилия, енді тегі әкесі жақта ма, әлі өздеріңізге аударыңыздар ма? Менің әкемнің атында. Сізде? Менде. Жалпы ол кісі өзі әкеместі өліп ол дегенде, негіз бай, документарлы кеңізде? Жоқ, шығандай, әке деген жоқ бұл жерде. Бұл, дұрыс қой сол. Наргиз? Я, қош келдіңіз, Алина. Мен бірінші айтып кетейін. Біз ешкімге неге бүйттіңіз, неге бүйттіңіз деп өткен өміріне пікір айта алмаймыз деп ойлаймын. Себебі шынменде маңдайымызға не жазады, сол болады. Және де жаңа сіз айтып жатырсыз, Сержанның талабы бар, анаңызға тастайсыз ба, өзіңіздің ата-анаңызға, балаңызды үйлену үшін, тұрмысқа шығу үшін дейді да енді. Мен айтам, бұл жерде ешқандай, білмеймін, ана деген өз баласын ойланып көрем деген, ол деген, мен түсіне алмаймын. Қандай жағдай болмаса да, мен мысалы өз баламды
ешкім... Я мен атанам қарайды, он жағында ешқандай күмәнім жоқ. Бірақ мен өз балам өз қасымда болғаны қалайым да, және ешқандай ана олай тұрмысқа шығам деп өйтіп қалдырып кетеді деген сұрақ, пікір мүлдем миыма қонбай отыр да, біріншіден. Және сержанға сұрақ қойғым келіп отыр. Сержан, жаңағы сен айтып жатсың да, енді осы ұшқын пайда болып қалса, енді білмейміз ғой деп атсын алдында не тұрған. Бүгін барған соң еңде атаның жаңағы қарсы пікір білдіреді деп ойламайсың ба? Егер қарсы пікір білдірсе, ертең қайттан келіп, қайттан талабын тағы өзгертесің ба? Не, өте орында сұрақ негізінде. Енді көреміз енді. Хабарына қарай ғой. Бердақ. Саламатсыз, қош келдіңіз. Жаңадан бері қол көтеріп тұрмын, Аша ханым, сөйлейш деп. 4 сағатта шейін тақтым ба деп. Қане көрсетші Бердақ. 4 сағатта онса. Не, Наша қымбат сағаттыр, не ғып, дешевый сағаттыр. Құрметті қыздар қауымы, Бердақтың сағаттарын ұнатсаңыз, онда міндетті түрде www.kz сайтына кіріңіз және өтініш толтырыңыз. Мен Бердаққа үміткер боламын деген, біз сізді күтудеміз. Аша ханым, сосын аяғым көтермей қойын, аяғыма да үйге тағып алдым. Әсіз сол. Қош келдіңіз. Рахмет. Қазақи салт дәстүрге жақынсыз ба жалпы? Үйіңізде салт дәстүр ұстана ма? 50-50. Отбасым салт дәстүрмен де тәрбиелеген, заманауи қылып та тәрбиелеген. Рахмет. Сағат шеше берейін, е? Шан болат. Бір. Сағатын байдарасың ба? Менің сағатым сол қолымда еді, сол менің нашар дейді, алатын кезе ойбай, братан, беріш деп. Жарайды, аха, қайтарасың қайтып. Жалпы бағдарламаны басталған кезде, бір қыркүйектің кезінде мен жансаяға айтып едім, мейрамдарды құттықтап тұрамын деп. Мейрамың құтты болсын. Жадыра. Жансая емес, жадыра. Жадыра, иә. Жансаяға тұрайын, қазақтар едім. Жадыра, ұлағатты ұстаздар күні құтты болсын. Мейрамың құтты болсын. Есептен, иә, расыменен шәкірттер ертең ұстаздар күні, ұстаздар қауымын шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің жасап жүрген еңбектеріңіз ешқандай құнмен өлшенбейді, және де сіздерге шығармашылықтарыңызға тек қана табыс тілеймін. Сіздер аман болыңыздар. Рахмет есіме салғаныңа, Жанболат. Мен сөйлей кетсем бола ма? Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, естіліп тұр. Жоқ, естіп тұрған жоқ. Жан Болаттың микрофон қосасыздар ма? Разыр, бір. Болды, қосылды. Әңгіме сағат жайлы болып еді. Солан бір кісінің айтқан әңгіме сезіміз есіме түсіп кетті. Бір ауылдан бір жігіт келген ғой, қолында сағаты бар. Сөйтсе бір орыс ате келіп қасына келіп сағатты подскажите время деген ғой. Енді орысша білмейді ана жігіт. 3-ке 5 минут қалған. Сонымен ана не дерін білмей, сейчас тетя 5 минут подождите, 3 будет деген ғой. Сол сияқты. Үнемі қолында сағат жүрген дұрыс қой, енді уақытсын біледі. Ол өте жақсы қасиеттердің бірі. Енді сұрағым мына келген қызға. Қош келдіңіз. Үстіңіздегі киіміңіз, стиліңіз осындай ма? Әлде бүгінге ғана солай киініп келдіңіз ба? Стилі күнде қалыптасып кеткен стиль емес. Әр күн арғалай и көңіл күйге байланысты. Қандай жерге бара жатқаныңызды білесіз. Бүгін кеңіз күшті болған кезде мини-юбке келесіз ба сонда қалай? Бұл жерде ешқандай мини-юбке көріп тұрған жоқ. Жоқ, енді көңіл күйге байланысты киінем дедіңіз ғой. Жаман кезде деген сияқты. Жоқ. Жадыра? Бүгін сені де құттықтаймыз. Рахмет сіздерге, Жанболат, сізге де рахмет. Құрметті ұстаздар қауымы, бүгінгі төл мерекелеріңізбен келіп жатқан құттықтаймын сіздерді. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Сондықтан ұстаздар қауымын шын жүректен құттықтай отырып, отбасыларына береке, ынтымақ, тек қана жақсылық тілеймін. Барша қазақстандықтарын осы ұстаздар қауымының жаңа еңбегі, балаларға деген тәрбие бергені шыңдала берсін. Сол біздер сол ұстаздардың берген білімімен, тәрбиесімен сусында бөсе берсек, Қазақстан еліміздің бір мәртебесін көтеруге үлес қоса алсақ, онда тек қана жақсы болар еді, тек қана осы жақсы деген келеді. Бәрекелді, рахмет.
Және осы сәтті пайдалана отырып, Бауыржан Момышұлының номер 131-ші мектеп лицей директоры Достанова Роза Зияханқызын және барлық өзім жұмыс атқарған ұстаздар, бірге жұмыс атқарған ұстаздар ұжым қауымын құттықтағым келеді. Керемет, жақсылық болсын. Рахмет. Тағы да сұраққа сұрақ қойылса деп едім негізінде, бірақ жадыра көп сөйлеп кетті. Сәлемдемелер жолдап кетті. Енді біз де сәлемдемелеріңе қосыламыз және құттықтауларыңа. Бірақ біз бағдарламаны жалғастыру үшін Сержаннан сұрау керекпіз енді. Сержан, ана жерде біздің бөлмеміз бар, сырласу бөлмесі. Ішінде шай бар, тәттілер бар. Сөйтіп сен өзіңнің үміткеріңді сонда апарасың ба, әңгіме үлкен құрасың ба, жоқ әлде осы жерден қайтарамыз ба? Жоқ, барамыз. Барасыздар ма? Шығарып саламыз ендеше.